Брюссельде өткен Еуроодақ-Орталық Азия инвесторлар форумында Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан Еуропалық инвестициялық банкпен құны 1,5 миллиард еуро болатын жобаларды бірлесіп қаржыландыру туралы меморандумға қол қойды. Тақырыпты Бельгиядағы тілшіміз Жанат Эрнст тарқатады. Қазақстан Транскаспий халықаралық көлік дәлізінде маңызды рөлге ие. Шығыс пен батысты байланыстыратын ұтымды жоба. Былтыр еліміз бен еуроодақ арасындағы темір жол көлігімен жүк тасымалдау көлемі 4 миллион тоннадан асып, алдыңғы жылмен салыстырғанда 4-тен 1 есе арттық. Еуропа мен Азия арасында көлік дәліздерінің өткізу қабілетін арттыру үшін бірқатар инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру қажет. Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан, сондай-ақ Қазақстанның даму банкі мен Еуропалық инвестициялық банк арасында қол қойылған өзара түсіністік туралы меморандумдар осы мақсатты көздейді. Жобаларды бірлесіп қаржыландырудың жалпы сомасы шамамен 1,5 миллиард еуроны құрайды. Еуропалық инвестициялық банк Орталық Азияда көп жылдан бері белсенді жұмыс істеп келеді. Біз көбіне энергия, таза су және экономиканың негізі болып табылатын көлік саласын инвестициялауға мән береміз. Осы мақсаттарға 11 миллиард еуро бөлдік. Бұл аймақтағы ынтымақтастықты арттыруға бағытталған. Инвестициялық форумның ашылуында сөз сөйлеген еліміздің көлік министрі Марат Қарабаев, Қазақстан Еуропа мен Азияның қақ төрінде орналасқандықтан көлік транзит саласында маңызды рөлге ие екенін атап өтті. Ал сондай-ақ, соңғы жылдары даму қарқындай түскен авиация саласына да тоқталды. Бұл орта дәліз жолындағы жаңа бағыт. Алдағы 5 жылда көлік саласындағы негізгі инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру үшін бізге кемінде 40 миллиард еуро инвестиция тарту керек. Ұзындығы 4,7 мың шақырым болатын. Басты транзиттік дәліздер қайта жаңғыртылады. Бұл жолдардың барлығы орта дәліздің негізін құрайды. Осы мақсаттарға Дүниежүзілік банк, Еуропалық қайта құру және даму банкі сияқты халықаралық қаржы ұйымдарынан 20 миллиард еуро тартпақпыз. Тараптар орта дәліз бағыты бойынша жүк тасымалдауда Ақтау және Құрық теңіз порттарының маңыздылығын атап өтті. Елімізде қуаттылығы 40 гигаватт жасыл сутегін өндіру жобасы басталғаннан кейін Құрық портынан жылына 12 миллион тонна жасыл аммиак тасымалданады. Осы ретте министр Марат Қарабаев еуропалық компанияларды орта дәлізді дамытуға инвестиция салуға шақырды. Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель.